бүгінгі сап-түзе әскери патриоттық бағдарламасының кезекті санында 25-те-10 әскери бөлімінің жас сарбаздары әскери ант қабылдады. Заңдар қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Оқушылардың әскери салаға деген ынтасы басым. Әлі де осыған түсуге ойлана жатады. Биыл кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 30 жыл толып отыр. Осыған орай облыстық ауған соғыс ардагерлері мен мүгедектер одағы және Қазақ гуманитарлық техникалық колледжі бірлесіп студенттер арасында көз мергендігінен сайыс өткізді. Қарсыластарыма тілейтінім сәттілік және де бәрі де жақсы өтеді деген ойда. Ержүрек қаһармандардың ерлігін жастарға насихаттау мақсатында Ақмола облыстық тарихи өлкетану музейінде арнайы көрме ұйымдастырылды. Неше түрлі қарулар бар. Сол біз совет кезінде өзім 84-ші жылы әскерге кеткем. Сол жақсы мінекей мынадай іс-шара өтіп жатқанына өте ризамыз. Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы 25-те-10 әскери бөлімінің қатарына қосылған сарбаздары әскери ант қабылдап Қазақстан Республикасының қарулы күштері қатарына қосылды. Темірдей тәртіпке қадам басқан 206 жас жауынгер еліне жеріне қорған болып әскери қызметін ойдағыдай атқарып мемлекеттің конституциялық борышын өтеуге отан алдында және шараға қатысқан меймандар алдында салтанатты түрде серт берді. Бүгін біздің ұлттық ұланда орталық өңірлік қолбасшылығында осында үлкен мейрам болып жатыр. Өйткені 55-11 әскери бөлімде биылғы 2018-2 шақырылымда келген жас сарбаздар ант қабылдау әр рәсімін қабылдап жатыр. Соған байланысты әскери бөлімде осындай мейрам шаралар өтіп жатыр. Ант қабылдау дегеніміз ол Қазақстан Республикасының азаматының мемлекеттік адам болуына және де мемлекетін қорғауға, азамат болуға патриоттық тәрбиені үлкен биік шыңына жеткізуге соған арналған. Өйткені біздің ата-бабаларымыз соғыс кезінде фашистерге қарсы ол кездегі кеңес өкіметі қызыл алаңнан ант қабылдап өзіміздің елімізді жерімізді қорғап қалған. Осы жас өсіп келеатқан ұрпақ соларға аманат қып тапсырып кеткен елді қорғаған осы жастар қорғамағанда енді кім қорғайды? Сондықтан бүгінгі іс-шара ол Қазақстанның ел болуына, еліміздің биік шыңға жетуіне, мемлекетіміздің күшті болуына арналған іс-шаралар. Елдің қауіпсіздігі мен аумақтық тұтастығын қорғау үшін әскерге алынған әрбір азаматтың өміріндегі ең маңызды қадамдардың бірі әскери ант қабылдау. Бұл ежелден келе жатқан және әлемнің көптеген елдерінде сақталған салтанатты шара. Ант қабылдауға қатарға алынған сарбаздардың ата-аналарының бөлек осыларының ардагерлері де куә болды. Бүгін біздің әскери бөлім үшін аса жауапты күн. Әскери бөлім өз тарихында биыл сарбаздардың кезектелген қатарына қабылдап әскери ант беру рәсімін өткізу үстінде. Әскери ант бұл жауынгердің бұлжытпай орындайтын заңы. Оны қабылдағанын бастап жауынгер өзіне үлкен жауапкершілік жүктейді. Қазақстан Республикасы президентінің қаулысымен бекітілген Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің басқа әскерлері мен әскери құралымдарының жалпы әскери жарғыларына сәйкес біздің мемлекетіміздің әрбір азаматты қарулы күштер қатарына қабылданар алдында әскери ант қабылдайды.
Бұл әскерде қызмет етуден мемлекеттік маңыздылығын ерекшелендіретін құқықтық және моральды саяси акты. Ішкі істер органдарымен бірлесе отырып, қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз ететін 55-тен әскери бөліміне жылына 2 шақырылым бойынша сарбаздар келеді. Бүгінгі таңда барлығы 400-ге жуық жауынгер отан алдындағы азаматтық борышын адал атқарып жатыр. Ата-бабамыз аманат етіп тапсырып кеткен ұланғайыр атырабымызды көздің қарашығындай қорғау менің азамат болып туғандағы алғашқы міндетім, дейді жас сарбаз Мұхтар Думанов. 55-он әскери бөлімінде өзімнің борышымды өтеуге келдім. Негізгі міндетім Қазақстан Республикасына ақ демім қалғанша қызмет етемін. Әрбір ер азамат өз борышын адал атқаруға және туған еліне жеріне ақ демім қалғанша қызмет етуге ант беремін. Жігіттің екі сөйлегені өлгені, дейді халқымыз. Әскери ант бір рет беріледі, ал оны бұзған адам Қазақстан Республикасының заңдарында белгіленген қатаң жазаны өтейді. 2018 жылдың 2 шақырылымында келген жас сарбаздар салтанатты шарада ант қабылдаудан бөлек саптық жүріс жасап, 55-10 әскери бөлімінің ішкі тәртібімен түгел дерлік танысты. Қазақстан Республикасының азаматы Оралбек Бекзат Оралбекұлы қарулы күштердің қатарына кіре отырып ант қабылдаймын. Және Қазақстан халқы мен оның заңды сыйлаған президентіне ақтық тілеймін қалғанша адал болуға, өзімнің егемен мемлекет конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға, егер мен өзім қабылдаған әскери антты бұзсам, Қазақстан Республикасының заңдары белгілеген қатаң жаза кешуге әзірмін. Радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының тарихы 2002 жылдан басталды. Оқу ордасының басты міндеті қарулы күштердің барлық құрылымдарын байланыс офицерлерімен қамтамасыз ету. Институтта оқу мерзімі 5 жыл. Түлектерге әскери лейтенант шені беріледі. Жалпы мұнда болашақ офицерлер 5 мамандық бойынша білім алады. Цель нашего прибытия в регионы, поездка в регион, Северо-Казахстанскую область и Кокшетаубскую область, провести информационно-имиджевую работу по поступлению в военно-учебное заведение, а именно в Институт радиоэлектроники и связи, который расположен в городе Алмате, который был создан в соответствии с постановлением правительства Республики Казахстан от 15 октября 2001 года. Военно-инженерный институт радиоэлектроники и связи готовит специалистов и инженеров в военном деле. На нашей базе выпускается 6 специальностей. По выпуску 6 специальностей имеет 17 кафедр, которые готовят данных курсантов. Курсанты обучения у нас проходят в течение 5 лет. По обучению курсантов на нашем институте созданы все условия, как по обучению, так и теоретически проходит наше обучение проходит теоретически в нашем институте, а практические знания получают на нашем учебном центре, который расположен недалеко от нашего института, где на территории учебного центра расположена вся вооружение военная техника, которая имеется в вооруженных силах Республики Казахстан. Рухы мықты, талабы жоғары, елі дегенде ет жүрегі елжіреп, жау деген сөзден жасқынбайтын айбатты ұландар бұл оқу орнына түсе алады. Солардың бірі әдебиет Мұхаммед Әли. Ол қазіргі таңда 11-ші сынып оқушысы, болашақта өмірін әскери саламен байланыстырғысы келеді. Әскери қызметке қалай түсуге болатын және де оның қандай пайдасы бар, оған түскенде саған моральдық жағынан көп күш керек болады. Және де көптеген вуздар бар екенін білдім. Және де оған қалай түсу керектігін білдім. Әлі де осыған түсуге ойлана жатырмын. Наши выпускники после выпуска нашего института побывают местам службы по разным гарнизонам нашей Республики Казахстан. Также есть такие выпускники, которые проходят службу в Комитете национальной безопасности, Главное разведуправление, войсках связи, в МЧС. То есть мы готовим высококвалифицированных профессиональных офицеров. По выпуску они получают воинское звание лейтенант и обеспечены жильем, службой по выпуску. Толго есіміңізді, қызметіңізді? Мен подполковник Кульпендиев, заместитель начальника учебного центра военного инженерного института радиоэлектроники и связи по осуществлению геологической работы.
Мектеп оқушыларының әскери салаға түсуген талары оянды. Офицерлер барынша әскери оқу орнымен таныстырып, отанға мүлтіксіз қызмет етудің маңыздылығын тізбектеп айтып берді. Жиынға қатысушылар қызықтырған сұрақтарын қойып, әскери саланың мәнін түсінді. Жиын соңында оқушыларға радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының тарихы жайлы арнайы бейнефильм көрсетілді. Мақсатсыз соғысқа жастық жалынын сарп еткен ауған соғысының ардагерлері биыл бірнеше спорттық сайыстарды қолға алуды жөн көріпті. Соның бірі көз мергендігінен байқау өткізу. Турнирге орта арнаулы оқу орындарынан 4 команда қатысып өз бақтарын сынады. Жарыс қатысушыларының мықтылығы пневматикалық қарумен 5 есепсіз 20 есепті ату бойынша бағаланған. Жарыс ұйымдастырушылар балалардың қырағылығы мен шеберлігі жақсы деңгейде екендігін айтуда. Биылғы жылы көп үлкен жетістіктерге жеттік, сондықтан үлкен көп жұмыстар істеліп жатыр. Соның бірі осы мынау 30 жылдыққа қарама қарсы істеп жатқан іс-шара. Осы іс-шараға 16 адам қатысып жатыр, 4 колледжден. Сонымен ішіндегі енді қайсы жеңеді, соған сыйлығы болады деген сияқты. Бүгінгі күн енді жігіттердің бәрі дайын, біздің самый лучший стрелоктар бар, сондықтан да осы әлі жақсы болады ғой деп ойлаймыз бәрін. Мұнда нысананы дәлдеп атуда нәзік жандылар да сынға түсуде. Қарымды қабілетімен қару арқалаған олар толағай жеңістен үмітті. Осы іс-шара 15 ақпан күні кеңес әскерінің Афган жерінен шығуына орай, 30 жылдығына орай жасалған іс-шара болып саналады. Қарсыластарыма тілейтінім сәттілік, және де бәрі де жақсы өтеді деген ойдамын. Азаматтық көпсалалы колледждің атынан жарысқа қатысып жатырмын. Осы жылы екінші қатысуым болады. Жалпы бүкіл қарсыластарыма сәттілік тілеймін. Турнир қорытындысы бойынша командалар арасында үшінші орында Красноярск қаласындағы агротехникалық колледжі місе тұтса, жүлделі екінші орын Қазақ гуманитарлық техникалық колледжінің командасына берілді. Кіл мықтының ішінен дараланып көз мергендер атанған топ Көкшетау қаласындағы азаматтық қорғаныш жоғары көпсалалы колледжі. Жарыс соңында қатысушыларға арнайы кубоктар мен жүлделі сыйлықтар табыс етілді. Биылғы 30 жылдық талай халықтың қайғысымен кешегі батырлардың қан ізімен келген ауған соғысы жайлы. Енді қуанатын сәтті таяп қалды. Зұлым соғыс аяқталды. Еліміз бейбітшілікте күн кешсін делік. Сол бір қасіретке толы 10 жылдың ішінде талай боздақтың қыршынан қиылғаны бар қазақтың есінде. Осы күнді ұлықтап, ержүрек қаһармандардың ерлігін жастарға насихаттау мақсатында Ақмола облыстық тарихи-өлкетану музейінде арнайы көрме ұйымдастырылды. Уақыт бізді таңдады атты көрмеге ауған даласындағы батырлардың ерлігінен сыр шертетін 100-ге тарта тарихи жәдігер қойылған. Іс-шараға ауған соғысының ардагерлері, мәдениет саласының қызметкерлері және жоғары техникалық колледжінің студенттері қатысты. 4 бөлімнен құрылған көрменің бір қабырғасында біздің өңірден ауған жеріне кетіп, ерлікпен қаза тапқан 28 жауынгердің портреттері ілінген. Ауған тақырыбына жасалған инсталляция мен зұлмат шақтағы түрлі қару-жарақтар, ауған даласының картасы, бейбіт замандағы соғыс ардагерлері алған төс белгілері қойылған. Сегодня в Акмолинском областном историко-краеведческом музее большое знаменательное событие. Выставка, которую сегодня мы открываем, посвящена 30-летию со дня вывода советских войск из Афганистана. И сегодня здесь мы представили около 100 экспонатов. Это и вооружение того периода, вооружение советских войск. Здесь у нас есть и удивительные экспонаты, которые хранят память о погибших ребятах на этой войне. 10 жылға созылған ауған соғысына 22 мың қазақстанды қатысқан. 971 жауынгер сол зұлмат талада ерлікпен қаза тапты. Соның ішінде Ақмола облысынан 1000-нан астам жауынгер интернационалдық борышын адал өтеді. Соғыс алапатының салдарынан үш жерлесіміз хабар-ошарсыз кетсе, 61 жауынгердің отбасы қара жамылды. От пен оқтың ортасында жүріп сол бір зұлмат шақты көзімен көрген жандардың бірі ауған соғысының ардагері Нұрбек Әбіл Қасымов. 15-і неке ауған соғысына 30 жыл болады. Ең соңғы солдат шыққаннан мен өзім өте ризамын. Бүгінгі мінекі осы музей ашылғаннан кейін біз мінекі қайтқан жігіттердің бәрінің суреттері бар. Одан қалды
қатқан жігіттерінің туыстары бәрі әкешелері мұнда алып кепті нелерін енді өз заттарын, қаттарын деген секілді. Сол себептен неше түрлі қарулар бар. Сол біз совет кезінде өзім 84-ші жылы әскерге кеткем. Сол жақсы мінекі мынадай іс-шара өтіп атқана өте ризамыз. Музей ұжымы әр ай сайын жас өрендерді патриоттық тәрбиеге баулып, батырлықты дәріптейтін көрме өткізуді дәстүрге айналдырған. Тарихи маңыз терең бұл көрмеде бір ай көлемінде қала қонақтарының назарына ұсынылатын болады.